Біздер Сарыағаштамыз. Ау. Мына тесік тас. Осы жерге адамдар дұға қылып келіп жатады. Бұл Құдайға серік қосқандық емес, жалпы адамның ішкі жан дүниесі. Жаңағыдай. Әкеміз өтіп жатыр. Осылай арыс өтіп, сәл жатыңыз. Тілек тілеп. О, абайлаң. Не қостым? Ал, бісміллә. Жоқ, амандасуға болмайды. Айта берейік та пайдасы.